Бұдан бұрын хабарлағанымыздай, Жәнібек ауданының бір топ іскер азаматтары және өнер саласының өкілдері Ресей Федерациясы Волгоград облысына қарасты Волжск қаласына сапарлап келді. Наурыз мерекесін тойлап қана қоймай, іскерлік кездесулер өткізді. Жәнібектік кәсіпкерлер қаладағы бірқатар өндіріс орындарында болып, екіжақты байланысты нығайту мәселелері талқыға салынды. Кездесуде талқыға түскен ең басты мәселе Жәнібектен Вишневкаға өтетін шекара бекеті болды. Бұл мәселе екі жақ үшін де маңызды. Өйткені достық қарым-қатынасты дамытуға ғана емес, тауар айналымын арттыруға сеп болары анық. Волжск қаласының басшысы бұл мәселені тез арада шешу тұрғысында жұмыстанатынын тілге тиек етті. У вас будут конкретные запросы по конкретному предприятию. Мәселен, сіздің жаққа металл, құбыр, кірпіш, қиыршық тас, тағы басқа да құрылыс материалдары қажет болса, біздің кәсіпкерлерге тапсырыс арқылы келісе отырып, шешуге мүмкіндік жасаймыз. Әрі тауар құнын кейін төлеуге де болады. Тек келісімшартқа қол қою негізінде. Основное направление нашего района. Біздің аудан негізінен мал шаруашылығымен айналысатын болғандықтан, бұл мәселені кейінге қалдырып, ойластырайық. Ал өз тарапымыздан сіздерге ауыл шаруашылығы өнімдерін ұсына аламыз. Сауда саттықты да одан әрі дамыта түсуге де мүмкіндік бар. Кездесу барысында өндіріс орындарын аралап танысты, пікір алмасып, ойларын ортаға салды. Волжск қаласында құбыр шығаратын зауытта болып, өнімдердің сапалығына көз жеткізді. Бұл өндіріс орнында негізінен электрмен дәнекерлеуге болатын құрыш құбырлар Қазақстанда да зор сұранысқа ие көрінеді. Тапсырыс жыл өткен сайын артып отыр, дейді зауыт басшысы. Порядка 1000 тонн каждый месяц уходит в Казахстан. Жалпы біздің зауыттан ай сайын 1000 тоннадай өнімдеріміз Қазақстанға жіберіліп тұрады. Оның үстіне тапсырыс жыл өткен сайын артып отырғандығы қуантады. Бізден қазақстандық 4 компания өнімдерімізді алса, сіздің жақтан метал аламыз. Сіздің облыспен де іскерлік байланыс жасағымыз келеді. Екі жақты іскерлік байланыс арта түскенімен, салық төлеу көлемінің көптігі қалтаға соғып тұр, дейді Жәнібектік кәсіпкерлер. Біз Ресейден тауар алғанда екі есе, яғни екі жақтың шекара бекетіне ақша төлейміз. Қазақстаннан да осындай мәселе. Әрине, облыс орталығы Оралдан тауар тасығанша жақын Ресейден алып келген ыңғайлы. Осы мәселе шешімін тапса, нұр үстіне нұр болар еді. Сөздің орайы келгенде айта кетер болсақ, Ресеймен біздің өңір байланысы да артып келеді. Бүгінгі таңда көрші ел мен Қазақстан арасында 490 бірлескен кәсіпорындар жұмыс істеп тұр. Ал іргелес орын тепкен Жәнібектер үшін қарым-қатынас тіптен қажет. Шекаралас орналасқан көрші елдің іскер тобы өкілдері Волжск қаласында жаңадан салынып жатқан балабақша құрылысымен танысты. Жаңа технологиямен италиялық құрылысшылар салып жатқан бұл бүлдіршіндер үйі алдағы қыркүйек айында пайдалануға беріледі. Қысқасын айтқанда, жәнібектіктердің осы сапардан түйгені көп, алған тәжірибе де аз емес деп айтуға толық негіз бар. Лоқпан Елеу, Ербол Меңдіғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы, Волгоград облысынан.